Түркістан облысында көмірге деген сұраныс күрт өскен. Жалпы қатты отынның қажеттілігі 900 мың тоннадан асып отыр. Бұл туралы өңір басшысы Дархан Сатыбалдының төрағалығымен өткен апталық отырыста айтылды. Жиын барысында облыс тұрғындарын көмір отынымен қамтамасыз ету мәселелері қаралып, тиісті сала басшыларына бағаның тұрақтылығын қамтамасыз ету міндеттелді. Түркістан облысы энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасының басшысы Сәкен Дәлиевтің баяндауынша, коммуналдық тұрмыстық салаға бір жылда 250 мың тонна қажет, ал тұрғындардың қажеттілігі 650 мың тоннадан асады. Бұл ретте облыс көлемінде 26 теміржол тұйықтары бар. Сөзінше, дүрбелең тудырмас үшін көмір өткізетін орындардың өкілдері тұрғындарға тиісті ақпарат беруі қажет. Облыс көлеміне жалпы көмір отының қажеттілігі 907 мың тонна, тасымалдаған 786 мың тонна, немесе 90% құрап отыр. Осы мәліметке сәйкес жиналған. Оның ішінде коммуналдық тұрмыстық қажеттілігі 249 мың тонна, тасымалдағаны 207 мың тонна, немесе 83.3%. Тұрғындардың көмірге қажеттілігі, оның ішінде жылыжайлар мен жеке тұрғын үйлер 658 мың тонна, тасымалдағаны 579 мың тонна, немесе 90%. Теміржол тұйығы бар елді мекендерде бір тонна қатты отын бағасы 14.600 теңгеден бастап 18.500 теңге аралығында қалыптасуда қазіргі таңда. Теміржол тұйықтарда жалпы бүгінгінге 5.200 тонна көмір қоры жинақталған. Оның ішіне Түркістан қаласында 690, Арыс қаласында 510, Сарағаш ауданында 1,5 мың тонна, Төле би ауданында 800 тонна, Созақ ауданында 1700 тонна. Аудан қала әкімдіктерінің мәліметтеріне сәйкес облыс көлемінде 26 теміржол тұйықтары, ЖДТ пик бар. Теміржол тұйықтарында 26 өңірлік операторлар тасымалдайды. Көмірді жеке тұрғындарға қамтамасыз ету үшін күнделікті Қазақстан Республикасы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі КТЖ кен орындарымен Zoom арқылы жедел штабы отырысы өткізілуде. Бүгінде көмірді жеке тұрғындарға қамтамасыз ету үшін Қазақстан Республикасы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі, Қазақстан темір жолы кен орындарымен жедел штаб отырысы өткізілуде. Тиісті министрліктерге вагон санын ұлғайтып, көмір көлемін арттыруға қатысты хат жолданған. Көмір сапасы әкімдік ұсынысымен тәуелсіз сарапшылардың тексеруінде, жылыту маусымының барысы штаттық режимде өтуде бақылауға алынған. Аппарат мәжілісінде облыстық қоғамдық даму басқармасының басшысы Аңсар Өсербаев облыстағы қоғамдық саяси ахуал туралы баяндама жасап, атқарылған жұмыс нәтижесімен таныстырды. Басқарма жүйелі негізінде әлеуметтік сауалнама өткізу арқылы өңірдегі қоғамдық саяси жағдайға мониторинг жұмыстарын жүргізеді. Бұл ретте әлеуметтік шиеленістің ықтимал ошақтарының картасы жасалып отыр. Күнделікті бақылауда ұстаңыздар. Сосын мына теплица мәселесі бойынша кешке дейін толық объемді береді. Аудан әкімшілігі мен ауыл шаруашылық басқармасы ертеден бастап орталықпен келісіп көмірін алуға планды өзгертіп қосымша қамтамасыз ету бойынша. Бірақ қазір суытып алмау керекпіз біз теплицаларды. Бізде аудан қалаларда проблема бар ма көмірден? Жетпей жатқан объем аз болып қалды, тағы басқа бір мәселе баға мәселесі бойынша. Сіздер үндемей отыра бересіздер де, кейін проблема шыққанда ғана соны білеміз екен. Одан алдын жұмыс істемейсіздер ме? Жиын қорытындысы бойынша облыс әкімі әкімдікке қарасты басқармалар мен тиісті құзырлы мекемелерге қала және аудан әкімдіктеріне қоғамдық саяси ахуалды бақылауда ұстап, дер кезінде тиісті шаралар жүргізуді тапсырды. Билік пен қоғам арасындағы тұрақты диалог орнату бағытындағы жұмыстарды күшейтіп, халықтың мұң-мұқтажын бірге шешу қажеттілігі ескертілді. Нұрханат Шарлықап, Дулат Ергешбай, Айғақ қоғамдық телеарнасы.